Сәлеметсіздер ме? Менің аты жөнім Асылбекова Асимай, 207 Б тобы. Бүгінгі видеода біз қан түзу және де иммундық жүйе ағзалары туралы тоқталамыз. Біз өткен артерия, вена қан тамырлары, сонымен қатар лимфа тамырларының ішін арнайы формалық элементтерден тұратын қан және де лимфа сұйықтықтары толтырып жатады. Бұл формалық элементтер негізінен жілік майының бағаналық жасушаларының өсіп өну нәтижесінде пайда болады, және де негізінен иммундық жүйені біз орталық және де шеткі деп бөлеміз. Орталық иммундық жүйеге бізде қан түзуші, яғни формалық элементтерді түзетін жілік май мен айырша безі тимус жатады. Ал шеткі ағзаларға бізде лимфа түйіндері мен көкбауырды жатқызамыз. Негізінен иммундық жүйе бізге қорғаныштық қызмет атқарады, яғни организмге сырттан немесе өзінен пайда болған генетикалық жағынан бөтен жасушаларды жою арқылы организмде иммунитетті қасиет көрсетеді. Көкбауыр ағзасына тоқталайық. Көкбауыр ағзасы бізде қан тамыр мен лимфа жүйелерінің ағзаларынан тұратын лимфоидты ағза болып келеді. Оның параметрлері ұзынынан 12 см, енінен 8 см, қалыңдығынан 3-4 см және де 175 граммдай салмағы болады. Ол негізінен 9 және де 12 қабырғалардың аралығында орналасқан, және де оның екі бетін ажыратамыз. Ол көкетке қараған жалпақ беті фасис диафрагматика және де ішке қараған медиалды немесе висцеральды беті фасис висцералис. Көкеттік бетінен қарайтын болсақ, екі жиегін көреміз, ол жоғарғы және де төменгі жиектер. Төменгі жиегі ол бізде жалпақ, ал жоғарғысы тіліктелген болып келеді. Марго superior et margo inferior. Бұл екі жиек екі жақтан қосылып, алдыңғы және де артқы ұштарды құрайды, яғни extremitas anterior және де extremitas posterior. Медиалды бетінен қарайтын болсақ, онда бірнеше беттер болады. Ол біріншісі асқазанға қараған фасис гастрика. Ол өзі асқазанның түбімен осы денесінің артқы беттерімен ұйқы безінің құйрығымен жанасып келеді. Келесі фасис колика жиектік беті және де фасис реналис беттеріне жатамыз. Фасис реналис ол бүйректік беті, яғни ол оның артқы бетінде орналасқан, және де ол өзі сол бүйректің жоғарғы ұшымен сол бүйрек үсті безімен жанасып орналасқан. Негізінен адам ағзасында көкбауырдың екі түрлі орналасуына жатамыз, яғни ол дене бітімдеріне байланысты. Брахиморфты дене бітімінде ол алдыңғы полюсі 8-ші қабырғаға дейін жетеді, ал долиморфты дене бітімінде оның алдыңғы полюсі 9-ші қабырғадан төмен орналасқан болып келеді. Біз бауыр өзінің орнында қалай сақталады, яғни сол жақ беттегі бұл тақ ағза болғандықтан ол бірнеше, яғни дәлірек айтатын болсақ, 3 байламның әсерінен ол өзінің орнында тұрады. Бірінші байлам ол лигаментум гастролиенали, және де екінші байлама лигаментум феника-лиенали, және де үшінші ол лигаментум феникаколиум болып табылады. Яғни осы 3 байламның арқасында ол өз орнында орналасқан. Бұл бізде көкбауырдың кесіндісі болып табылады. Негізінен көкбауырдың құрылымына келетін болсақ, оның сыртқы бетін туника фиброса деп аталатын қабық қаптайды. Ол негізінен бірыңғай салалы бұлшық еттері бар меншікті дәнекер тінінен тұрады. Және де ол біздегі туника фиброса ішке қарай бізде трабекулаларды береді. Және де ол трабекулалар арасында бізде ақ және де қызыл пульпалар пайда болады. Ақ және қызыл пульпалардың бір-бірінен айырмашылығы оның қызметтерінде болып келеді. Яғни қызыл пульпаның оның негізгі қызметі ол ұлпадағы тіршілік мерзімі біткен, яғни формалық элементтерді жойып отырады, ал және де оның екінші қызметі ол сол бұзылған эритроциттердегі гемоглобиннің осы темір веналары арқылы бауырға барып, сол жерде ет пигменттерін синтездеуге қатысады, және де қантамыр депосын қызметін атқарады. Келесі біздегі ақ пульпа, ол Т лимфоциттерді Т киллерлерге айналады, яғни Т киллерлердің ең негізгі қызметі ол бөтен, яғни иммунитетті қорғаныштық қызмет, ол бөтен керек емес, яғни ағзаға бөтен жасушаларды жою қызметтерін атқарады.